12 жасқа толған балаларға арналған. Арма қадірлі көрермен Маңғыстаудың төрінде төрлетіңіз хабары тікелей эфирде деттегідей өз жұмысын бастады. Бүгінгі берекелі бейсенбіде әрбір бастаған істеріңіз берекелі болып, оңнан болсын деген жақсы ниетпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Әрбір ұлт өзінің ерекше бір құндылығыменен ұлт бола алады, ерекшеленеді. Солардың бірі бұл дәстүрлі өнер, дәстүрлі ән. Яғни ұлттың болмысының қалыптасуында ерекше рөл ойнайтын құндылықтардың бірі десек те болады. Бүгінде біз сол құндылықтың бірі дәстүрлі ән, ұлт болмысы деген тақырыппен әңгіме өрбітетін боламыз. Студиямызда осы тақырып төңірегінде әңгіме өрбітетін ерекше қонақтарымыз бар, төрімізге жайғасқан. Таныс болыңыздар. Светлана Айтбаева, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Қош келдіңіз. Және де Бақытбек Сартбаев, Дина Нұрпейсов атындағы Академиялық Қазақ Халық Аспаптар Оркестрінің басшысы, сондай-ақ Бауыржан Ақтаев, республикалық халықаралық конкурстардың лауреаты, президенттік құрмет грамотасының иегері, Қазақстан Республикасы тұңғыш президент Елбасы қоры сыйлығының лауреаты, композитор, әрлеуші және де Сармат этнофольклорлық ансамблінің жетекшісі. Студиямызға қош келдіңіздер дейміз. Жалпы енді Маңғыстау еліне ат басын тіреп келіп қалған екенсіздер. Келудегі мақсаттарыңыз әрине бұл. Үлкен бір ерекше концерттік бағдарламамен келдіңіздер. Алғашқы сұрағым, жалпы мынау Маңғыстауға келгенде осы Маңғыстаудың өзінің бір ерекше жаңағы атмосферасы, энергетикасы бар. Сол бізге сезілет деп айтып жатады. Сол сұрақты сіздерге де қойғым келеді. Сондай бір ерекше бір әсерде сіздерде де болды ма? Қандай сезімде болдыңыздар? Сол турасында айта отырсаңыздар. Рахмет, енді қош келдік. Осы Маңғыстау өңіріне аяқ басып, кеше облыстық филармонияда үлкен концертімізді бердік, Сармат ансамблінің. Жалпы бұл концерт Атырау облысы әкімдігінің қолдауымен, мәдениет басқармасының қолдауымен жүзеге асып жатқан шара. Биыл енді өзіңізге белгілі Маңғыстау облысының Ақтау қаласының мерейтойлары, осы мерейтойлары қарсаңында өңіраралық байланысты нығайту мақсатында Динар Бейсіп атындағы академиялық оркестрдің жоспарында көптеген шаралар тұрды. Оның алдында біздер оркестрмен Алматы, Қызылорда қалаларына іссапарда болып, гастрольдік сапармен барып қайтқанбыз. Енді осы жолы осы оркестрдің жанынан құрылған Сармат этнофольклорлық ансамблінің гастролін Маңғыстау облысына жоспарладық. Осы шаралардың аясында кеше Ақтау қаласында болатын болса, бүгін кешке сағат 19:00-де Жаңаөзен қаласында жоспарланып отыр. Енді осы концерттің құрметті қонағы елге танымал Светлана Айтбаева апамыз. Қош келдіңіз. Үлкен алғысымыз шексіз. Кеше концертте халықтың ықыласы ерекше болды. Өзіңіз айтып отқандай, Маңғыстаудың атмосферасы деген енді ол тек қана біздерге емес, күллі Қазақстан халқына, оның қасында мына шетелдіктерде көп келеді. Бұл жердің табиғаты ерекше. 362 әулие мекен деп айтамыз. Жалпы қасиетті жер ғой, әрбір тасы түртіп қалсаң тұнған тарих. Сондай қасиетті өлкеде концерт беру, сол халықтың алдында өнер көрсету біз үшін үлкен мақтаныш, абырой деп есептейміз. Енді кешегі халықтың ықыласынан ақ біздің концертіміздің жоғары деңгейде өткені бізге сезіліп ақ тұрды. Оның үстіне осы концертке мәдениет басқармасының басшысы өзі тікелей қатысып қолдау білдірді. Сол үшін біз осы мәдениет басқармасына қарасты барлық мекемелерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жақсы қолдау болды. Енді Сармат ансамблі жөнінде айтатын болсақ, бұл ансамбль жалпы 2012 жылы бізде Атырауда халық шығармашылығы орталығында алғашқы Ақерке жайық деген атпен бастап құрылды. Оны Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Алма Азедолағызы Андарбаева деген апамыз сол орталықта 15 жыл басқарған, сол кісі бастап қолдап осы Бауыржанға қолдау білдіріп, қолдан келгенше шараларын жасап, аспаптарын алуға, киімдерін тіктіруге ол кезде енді қатты ондай мүмкіндік болған жоқ. Үлкен қолдау білдіріп, алғаш қолдау білдірген сол кісі. Одан кейін
бауыржан болса тынбай еңбегінің арқасында ешқай жерде бұл штатта көп болған жоқ. Қиындық болды біраз. 2017 жылы Нұрлан Асқарлы ағамыз Атырау облысының әкімі болып тұрған кезде бір ақ күнде осы бауыржанның өтінішімен 20 штат бірлігін алып осы дин оркестрінің жанынан Сарматты заңды орналасып штатын алып берді. Енді бүгінгі таңда қазір соның арқасында Сармат ансамблінің жағдайы жақсы, материалдық базасы да нығайтылып, қай жерге барса да үлкен мүмкіндік туғызды. Қолдау бар. Енді бүгінгі таңда ары қарай сол қолдау жалғасын тауып жатыр. Енді ансамблінің жұмысы жандану үстінде. Қазір енді Бауыржан өзі ары қарай тағы да дұрыстап таныстырар. Жалпы осындай мақсатпен келіп жатырмыз Маңғыстауға. Тамаша, біраз жақсы, жағымды жаңалықтарыңыз бар екен. Жұмыстарыңыз оңынан бола берсін, алға қарай жүре берсін, сарқылмас шабыт тілейміз. Әрине, өнерде шабыт болмаса жүру өте қиын, иә. Сол шабыт сарқылмасын, қолдаушыларда, жанашырларда көп болсын деген тілегіміз бар. Енді Сармат тобы туралы алдағы уақытта айтатын боламыз. Мен Светлана ханымнан біраз нәрсе сұрағым келіп отыр. Сіз де Маңғыстауға қош келдіңіз. Рахмет. Қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдызы Димаштай, алтын асықтай ұлды деп айтады ә қазақта. Сондай ұлды дүниеге әкелген ана ретінде сіздің бүкіл қазақ елінің алдында мәртебеңіз бар. Менің мына балам бір төбе, мына балам бір төбе деп қазақ айтады ғой. Сондай бір төбесі бар анасыз. Рахмет. Енді ол менің ғана сөзім емес, ол сіз сөздерді сіз күнделікті естіп те жүрген шығарсыз. Ол алғысты қай жерден болса да, иә. Десек те, қалай мақтасақ та ол сізге жарасады. Өйткені Димаштай ұлды дүниеге келіп, бүкіл қазақ елінің қандай екен, оның тілінің әдемілігін, оның мәдениетін бүкіл әлемнің алдында көрсете білген адам әзірге жалғыз бірден бір осы Димаш десек, бұл сөзге ешкім қарсы келмейтін шығар. Қазір енді жұмысыңыз қалай жүріп жатыр? Шығармашылықта қандай жаңалықтар бар? Димаш баламыз қай жерде жүр деген сұрақтарды қойғым келіп отыр сізге. Рахмет үлкен, жақсы лебізіңізге, жақсы сөздеріңізге көп-көп рахмет. Әрине, ол қазір бір үйдің баласы болып шығып еп, үйдің табалдырығынан аттап, елдің баласы болып өнер көрсетіп жүр. Елдің атынан қазір Димаш шетелде өзінің шығармашылық жұмыстармен айналысып жатыр. Ол жалғыз Димаш қана емес, өнерде жүрген қай-қай баланың да кімнің де болса жаңағы бір сыбағасы артық берілген жандар ғой өнер адамдары. Сондықтан осы Маңғыстауға келу себебімізде сондай бір өнерлі жастардың өнерлі топтың қасында жүріп, шашпауын көтеріп, солармен бірге сахнаға шығып, бір халықпен жүздесу еді мақсатымыз. Соған кеше бір өте жақсы кеш өтті. Маңғыстаудың халқына өте ризамыз. Бұл балалардың Сармат тобының өнеріне жоғары баға беріп, сондай ыстық ықыласпен, үлкен қошеметпен қарсы алып жатыр. Өте ризамыз. Ол мейлі Сарматтың өнерпаздары болсын, Димаш болсын, әрқашанда өнер адамын көтермелейтін ол халықтың батасы, халықтың тілегі. Сондықтан сол үшін осындай мүмкіндікті пайдалана отырып, барлық ағайынға, барлық көрермендерге, Маңғыстау телеарнасының көрермендеріне әсіресе үлкен ризашылығымызды білдіріп, рахмет айтамыз. Әдемі бір өнер сапарымен келіп қалдық. Бүгін бұйырса екінші концерт Жаңаөзен қаласында өтеді. Сондықтан Жаңаөзендегі барлық жұртшылықты кешкісін әдемі әсерлі кешке көрермен болып келуге шақырамын. Енді осы жерде жарнама мен де жалғастырып айтып жіберейін. Қазақ өнерін қолдау ретінде Жаңаөзенде, Жаңаөзен қаласы Мұнайшы мәдениет үйінде өтеді. Сағат кешкі 19
00'de. Sonuqtan osınday keremet ruhani keşten azıq alamı deseñizder, dasturlı önermen susındayım deseñizder, kökregimizdi nurğa toltıramın deseñizder, osı qazaq önerine janaşıtın her bir qazaq sol jerde boluğa mindetti dep oylaymız. Sonuqtan keremet keşten qur qalmağızdar. Bugün boladı 8-ci mausum günü, tağır mertte ayta keteyin. Endi Sarmat tobu turalı. Sarmat bul Alaştın amanatı degen bir kanatlı sözü var eken. Jalau etip koyulgan, ya, o tekten tek emes. Sarmat sonau endi tarihqa öngülötin bolsak, kezinde Kazak jerin mekendegen mıhtı taypalardın biri bolgan. Osı Kazak elinin kalıptasuında birden bir sebepker мықты батырлар да болған ол тайпаның ішінде. Сондықтан Сармат деген аттың қойылуы да бекерден бекер емес шығар. Енді жетекшісі ретінде Бауыржан Мырзадан сұрайық. Жалпы бұл топты құрудағы басты мақсатыңыз не болды? Ол енді түсінікті, ұлтты сүю, ұлттық өнерді қолдау, одан бөлек. Қайырлы күн баршаңызға, құрметті Маңғыстау, Маңғыстаудың тұрғындары, қонақтары. Осылай төрлеріңізге қонаққа шақырғандарыңызға мың алғыс айтамыз. Енді Сарматқа келетін болсақ, бұл Сарматқа дейінде мен бірнеше ұжымда жұмыс жасаған, бірнеше бағытта оркестрлік болсын, ансамбль болсын, жалпы джазовый дейді, жаңағыдай симфониялық бағытта дейді, бірнеше бағытта жұмыс жасаған. Бірақ осының бәрін саралай келе, енді өңірлердің барлық жерінде оркестрлер бар ғой, жағдайлар жасалған. Бірақ именно мынау этно аспаптар бар ғой, біздің жойып бара жатқан. Мысалы, Адырна деп отырсыз жаңағы. Шаңғы, біз осы аспаптар көп жағдайда ол насихатталып жатқан жоқ. Олар бір ансамбльдің құрамында бір ансамбль құрамында қосыла бермейді, иә. Не сияқты бір декорация сияқты болып тұрады. Дұрыс айтасыз. Сыртында қарап ойнап тұрған адам бар. Ну, бірақ концертте оның рөлі қандай? Не беріп жатыр халыққа деген сол аспап ретінде, ол енді кішкентай аспап болса да ол құндылық болып саналады бізге. Үлкен болсын, кішкентай болсын, ол құндылық па, құндылық. Алла біздің маңдайымызға жазды ма, осындай мәдениетті ол бізге құндылық болып саналады. Ол нәрсені қадірлеген кезде ол қадірі артады. Біз оны қашан қорлаймыз, оны табалдырықтың төңірегінде қалады деген мәселе ғой. Осы мәселе саралай келе Сарматты құруға бел байладым. Өңірлерде көп ансамбльдер бар, олардың құрамында баян деген аспаптар болады, примаға өзінің бірнеше түрі болады. Бірақ бұл аспаптар осы манағы біздің фольклорлық аспаптар үн кішкене жауып тастап жататын жағдайлар көп болады. Сондықтан мен осы аспаптар барынша азайтып, осы Адырнаны жетігенде осы алға қойып, соларға арнайы шығармалар жазылып. Керемет. Жалпы шығарма деген нәрсе әр адамның киімі сияқты ғой. Мысалы, бір адам киім бір адамға бармайды деген сияқты. Сол сияқты әр ансамбльдің өзінің өлшемі болады. Осы Сарматты жасамастан бұрын оны әуел өлшеп, оның диапазон дейміз ғой, оның диапазон қалай қалып жасаған дұрыс болады. Көп экспериментке бардым, шын айтсам. Сол эксперименттен осы соның нәтижесінде пайда болған ансамбль бұл. Бірден ол алаш болып қалыптасқан жоқ. Алаш аманат деп отырған екінші бір мәселе, алаш аманат деген шығарма жазған болатынбыз бұл. Сармадан сәмінен автор болатын. Сол осы Алаш аманат шығармасы жастардың арасында жалпы қоғамда қатты бір резонанс тудырып, көп деген адамдар үйреніп, әлеуметтік желіге салып бір вирусты шығарма айналып кетті. Сонымен қоса осы Алаш аманатпен бірге Сарматтың аты қоса аталады. Сондықтан осы халықтың аузында міндетті түрде аталып кетті. Осы кешеде Маңғыстаудың халқы айтып жатыр, біз осы концертке Алаш аманат үшін келдік деп. Енді былайша айтқанда бұл осы ансамбльдің төлқұжаты, иә? Солай десе болады, солай десе де болады, иә. Аманат қой былай айтқанда. Енді Сармат бұл қалыптасқанда екінші бір себеп, жаңа Бақытбек бауырымыз айтып кеткендей, бұл ансамбль бірнеше жыл штатсыз жұмыс жасады. Енді бірақ біз енді қолға ұсырып қарап отырғанда жөн санамадық. Мүдделес достарымды жинадым айналама. Содан кейін қолымыздан келгенше енді біз 4 жыл колледжде оқыдық, Дина Нұрпейісова атындағы Құрманғазы атындағы консерваторияда оқыдық. 8 жылда біз енді халыққа енді беруіміз керек шығар деген ой келеді ғой. Біз қашан қала береміз? Содан кейін осындай топты құрдық, жұмыс жасадық, елге танылдық, қоғамның сұранысына ие болдық. Содан кейін Нұрлан Асқарұлы осының бәрін байқап жүрген екен. Бірақ ол кісі білмеген екен, біз белгілі бір мекемеде орныққан ансамбль екенді ойлап жүр екен. Соны осындай өтініштерін айтып, содан кейін ол кісі, алла разы болсын, осылай бізге қолдау көрсетті.
Со колдоого лайыктуу болуп ансамбль. Арине. Сондуктан, ул менин эңбегим эмес, сол жердеги достарымдын, булай айтканда, мүддөсү баарынын. Мен тек солардын басын коса койдум. Мен тек солардын басын косуучу адам болду алардын. Эңбек солардыкы. Косуушумун деп энди өзүңүз басыңызды алып качып жатасыз да уже бирсе. Бирок сол казактын көне жадыгери кезинде биздин ата-бабаларыбыз казирге дейин құнды болып қалып тұрған мынау алтын қорда сақталған кез келген ән мен күйді шығарған ата-бабаларымыз сол аспаппен шығарды мысалы. Оны расында да жаңа сіз айтқандай бергерекке дейін көп адам елеп ескерген жоқ. Әшейін сол музейде тұрып тамашалап жүрді. Бірақ сіз соған қайтадан жан бітіріп ол қазақтың рухы екенін түсінгеннен кейін солай қосып отырсыз. Бұл негізі үлкен ерлік. Сіздің бұл жерде үлкен ерлігіңіз қазақтың алдындағы жасаған бір парызыңыз десек те болады. Қазақ баласы ретінде жаңа айтып қалдыңыз. Біз ана оқу орнында оқыдық, мына оқу орнында оқыдық. Өстіп 8 жылда жүргеннен кейін біз қашанғы оның барлығын алып жинап жүре береміз. Оны халыққа беру керекпіз деген сөзіңіз маған өте ұнады. Расында осы нәрсені көп адам жасай бермейді, иә? Ізденіп білімді ала береді, ала береді, бірақ сол білген нәрсесін қазақтың өсу үшін, өну үшін көбіне шығара бермейді. Қайтарым жоқ. Иә. Қазақтың болмысының мысалы қазір айтады ғой, баяғыда емес, қазақшылық жоғалып кеткен деген сияқты сөздерді естейміз. Сол болмысты жоғалтпау үшін Бауыржан мырза айтқандай, әркім солай өзіне бастап жинаған білімді беру керек шығар. Енді осы жерде мынандай сұрақ туындайды. Мысалы, сол қазақ болып қалыптасып, ұлттық болмысын жоғалтпау үшін нақты-нақты қай өнерлерді біз үйрете білу керекпіз және неден бастау керек? Енді өнерде жүрген азамат ретінде, азаматша ретінде сіздерден сұрағым келеді. Қай нәрседен дұрыстап бастап, қай нәрсемен кірпішін қаласақ біз дұрыс жолға түсіп кете аламыз? Рұқсат болса, бір-екі сөз айтайық енді. Жалпы әр ұлт болып қалыптасу үшін өзінің факторлары бар, оны сақтайтын. Мәдениеті болады, тілі болады, діні болады деген сияқты. Мәдени, рухани, тек қана ол экономиканы ғана тұрмайды ғой ол. Иә, дұрыс айтасыз. Енді қарасаңыз, мәдениет болса, ол ұлт бар. Тілі болса, ол ұлт бар. Жоқ болса, жоқ деген мәселе ғой. Мысалы, біз түркі тілдес, түркі тектес қанша ұлттар бар? Аты барда заты жоқ мысалға. Иә. Аттарына дейін жоғалтылған, тіпті мәдениеттен жұрдайып қалған. Жойып кеткен екен, иә. Енді соның кейбін бізде кейуіміз мүмкін еді ғой деймін да. Дұрыс айтасыз. Осы мәдениет сақталмаса, осы мәдениетті бізге жеткізген адам болмаса, тіпті кезінде тек қана біздің тұлғаларымыз репрессияға ұшыраған жоқ қой. Біздің әндеріміз, күйлеріміз де репрессияға ұшырады. Иә. Олар сотталды сырттай мысалға. Сондықтан амал жоқ біздің көнегөз қарттарымыз оның атын өзгертті, сөзін өзгертті. Мысалға Тәңірім берген екен, бойды маған деген сияқты сөздерді амал жоқ табиғат берген екен деп өзгертті. Сон осындай көп деген оларды неге осындай нәрсеге барды? Ол кейін ойлады, бізді ойлады олар. Бізге бір нәрсе қалдыруымыз керек деген сияқты. Егер осы жермен ол сотталып, атылып бітетін болса, біздің болашағымыз ешқандай құндылық тарихта қалмас еді. Енді осы мәселе, енді мына жастарға айтатын мәселе осы ғой. Біз көп мәдениет деп айтсақ, көбі ойлайды, домбыра тартып киіз үйде отыру керек шығармыз деген сияқты. Ол жаңсақ пікір ол деген. Мына қазіргі технологияны пайдалан. Қазіргі көптеген факторлар бар ғой. Әлеуметтік желіні пайдалан. Ұлттық киім кимей ақ қой, осы костюмін жүре берші, шорт киім деп жүре бересің, өзің білші. Әуретін жауап болса ол. Яғни айтпағым, неше түрлі материалдарды, көрнекіліктерді пайдалана отырып, өзінің құндылығыңды сақтауға болады негізі. Сарматтың негізгі несі осы ғой. Мақсаты да сол. Мақсат сол. Мысалы біздің көптеген әрлеген шығармаларын қарап отырсаңыз, ол жерде заманауи материалды көресіз. Сонымен қоса бағзы нәрселерді көресіз. Айтқанда синтез бар ол жерде, синтез. Қарапайым халыққа концертке келген адам ол жерде бір заманауи болып кетпейді ол жерде. Немесе бағзы дәуірге түсіп кетіп, етеп қымыз ішіп отырмайды. Осы заманға қандай әсермен шығады келген? Осы заманға керек дүние екен деп шығады мысалға. Аллаш аманатын таралған себеп сол ғой. Мен ешкімге жерке жатпа, оны ойна деген жоқ мен ешкімге. Өздеріне осы нәрсені пайдаланды, алды, түсінді. Мынау бізге қазіргі заманға жауап беретін мына форма екен деген нәрсе, түсіндіңіз бе? Әр заманның өзінің формасы болады. Мысалы Ахмет Жұбанов атамыз, біздің қазақтың дәстүрлі кәсіби өнердің айтқан атасы деп саналады. Иә. Бүкіл өңірлерде оркестрлер ашып, мысалға ешқандай қолдау жоқ, дым жоқ.
жолда жок. Оның барлыгы нешин жасат керек? Неше түрлү ана грузовой машиналар мен селкилдеп жүрүп, жол жок, там жок. Осы Маңғыстау деген кетип кетти окселер мисалга. Селханахаларыбыз жиберди осында. Бул жердеги максат сол гой. Оган дейинги жеке орындаушылар болса, сол жеке орындаушылардын басын косуп, коллектив орнаштырып болот. Жан жактан батыстан, өңөрлөрдөн басын косуп, алар оркестр курду. Түшүндү, бул болочокка осы маселе калыптасуу керектигин түшүндү. Түшүндүңүз ба? Осы маселе осы кисинин көкүрөгүн, көкүрөгүн тынчтык берген жок. Содан кийин биздер калыпташтык. Энди азыр заманга айтып атканым гой. Одан кийин тилендиктер бар, мисалы бар гой, Фуат Мансуровтор бар деген сыяктуу каршы агаларыбыз бар. Бирок энди азыркы заман бастамасы сол кезде башталды. Ал Ахмет аталарыбыздын бастамасы алаштыктар менен башталды. Алар реформаторлор, жаңы Казакстандын бастамасы. Ага дейин биз хандык бийлик өмүр сүрдүк. Энди алар жаңы Казакстан курду. Жана азыркы биздин өмүр сүрүп аткан территориябыз, алар негизги сызылган солар. Ленин менен 7-8 саат алдында тайталасып отуруп, биздин шекарабызды бекиткен солар. 19-20 жаштагы жигиттер сол кездеги. Энди биз азыркы убакта биздин устаным, биздин устаным осы болу керек биздин. Дурус айтасыз. Мындай биз азыр энди концертти биз айына, жылына бир эки ирет берүүбүз мүмкүн. Бирок өкүнүчкө орой 24 саат бою батыстык үлгүдөгү насихат 24 саат бою токтомой жүрөт. Сондуктан мен осы күйгүчтөрүн берген кезде ата-аналарга айтам, көрөрмөндөргө айтам. Биз күйгүчтөрүн берген кезде сиздердин биз баарыбыз домбура устап күй тартып кет деп айтпайбыз сиздерге. Бирок ар кайсыңыз отбасыларыңызда отурган кезде осы күйдүн сөйлөгөн такырыптарын сөйлөңүздөр үйдө. Күйдө дәстүр деген сол гой. Баарыбыз дәстүрлүү әнші болуп кетүү немесе күйші болуп кетүү шарт эмес. Сол күйдүн сөйлөгөн, жырдын сөйлөгөн такырыптарын урпактарыңызга айтып бериңиздер. Жыр дастан болсун, күйдүн тарыхын. Эң болмаса өзүңүздүн тууган балаңызга. Эң жеңил Жумуркустун тарыхын айтып бериңиз, Адайдын тарыхын айтып бериңиз, сонун орундап бериңиз. Бол, сонун өзү азык болот. Түшүндүңүз ба? Мына ишке иммунитет деген осы нерсе гой. Энди осының өзі азық болады, ішкі иммунитет деп айтып қалдыңыз, е? Адамда жаңа ДНК деген нәрсе бар. Мынау жасуша клетка деңгейінде бұл біздің қалай болғанда да арғы ата тегімізде, қанымызда сақталған нәрсе, е? Сол қалай болғанда да ұрпақтан ұрпаққа жалғасып оянып тұр. Оның дәлелі, мысалы Бауыржан мырза, сіз осының барлығын еркінен жасап жүрген жоқсыз сіз. Я бір жұмыс таба алмағандан, я бір атыңызды шығарудан жасап жүрмегеніңіз көрініп тұр. Кәдімгі Ахмет атамыз секілді қазақтың дәстүрін, нағыз дәстүрін өзінің қаймағын осы өзіңізден кейінгі ұрпаққа қалсыншы, жоғалмасыншы деп шырылдап жүргеніңіз әңгімеңіздің сөзінен, әйегінен көрініп тұр. Енді сіз сонда қалай тәрбие алдыңыз? Сіздің ата-аналарыңыз, ата-анаңыз осы ұлт туралы, ұлттың тарихы, дәстүрі туралы көбірек айтылатын ба еді? Мысалы, ол сіздің бойыңызда жайдан жай қалыптасқан жоқ. Біреудің айтуымен, біреудің себепкерімен пайда болды. Әкешеміз енді ауылда қарапайым кісілер ғой. Анам токыр мысалға. Темірден мысалға. Темірден түйін түйген шебер. Иә, сондай кісілер болған. Әке механик. Ол да темір тесектің айналасында. Енді бірақ ол кісілердің бір керемет қасиеті ол қарапайымдылық деген нәрсе. Және әділ кісілер болған. Сондықтан әңгімесін айта отырып тәрбиеледі. Иә, міндетті түрде. Анам үйде ыңылдап жүріп бүкіл анау дәстүрлі әндерді атын білмесек те соның бәрін құлағымызға сіңіріп өстік. Бірақ өз басым кішкене физика математикаға жақын болып сол жаққа кетемін деп дайындалып жүргенмін негізі. Тестқа дайындалып соған күндердің күнінде марқұм Арыспай ағамыз ауылға келді 2004 жылы ғой, мектептерді мен сол кезде 2004 жылы Миялы ауылында тұрғанбыз. Сол кезде Арыспай ағамыз келген ең алғашқы дин оркестрін көрдім мен. Мен сол қатты әсер етті, оған дейін енді Тілендиев аталарымыздың оркестрін көріп жүрміз ғой, бірақ телевизордан ғана көреміз. Иә. Рампаның ішінде. Ол әсер етпейді ол. Тірілей көрген кезде мен таңғалдым маған. Сол концерттен шыққаннан кейін шешім қабылдадым мен өнерге кету керек деп. Сол шешім, сол мезетте қабылданған шешіммен әрі келеді, әлі де келеді. Сонымен келеді. Мен оған дейін құралақан болған жоқпыз ғой, аспан салбыраған түскен жоқпыз, бірақ кәсіби өнер оқымағанмын. Негізі мен скрип мамандығын оқығанмын, скрипкашымын. Бірақ ары қарай мен скрип мамандығын жалғастырамын деген ой болған жоқ, себебі жаным қызық болғаннан кейін. Бәрібір ұлтқа деген дәстүрлі күйдің айналасында жүрдім. Бірақ шешімім басқа жақта болды менің, физматқа кетемін. Деп ойлап жүрмін, сөйтіп. Негізі ғалым болсаңыз да бір ғалым нан айырылып қалған екенбіз негізі, иә. Ой, мына музыканы айналасып тұрған математика бірақ. Иә. Өлшем бірлік. Бірақ екінші бір мәселе бар ғой, мысалға дейін де, мысалға бізде ешқандай таңдау жоқ бізде. Бізді Алла қазақ қылып жаратты ма?
Болды бізде таңдау жоқ. Yeah. Біз математик боласың ба, шофер боласың ба, еден жуушы боласың ба, осы жерге қызмет ету десе міндеттісің. Алла сені қалады осы жерде қазақ болуыңызға. Болды, сен қай салада жүрсең де? Бәрібір, иә, ол өнерде бөліп алуға болмайды. Оның барлық сала қазақ деген ұлттың мемлекеттің негізін қалайды. Yeah. Ол тек қана өнерден тұрмайды ғой. Иә. Yeah. Оның екінші жағы да бар мысалы. Yeah. Оның бәрі бір уақсап жатса, ол мемлекет болмайды. Бәрі қатар даму керек бар, бәрібір. Дұрыс айтасыз. Жаңағы ансамбль туралы айтып отырсыз ғой. Көп адамдар мысалы Сарымат ансамблін білмейтіндер жай ғана енді күнде көріп жүрген бұлай домбырамен күй ойнап сөйтіп кететін ансамбль деп қабылдау мүмкін де. Иә. Сармат ансамблінің бағыты басқа. Бұл жерде сіз отырып мына кәдімгі вокальный инструменталь ансамбльді тыңдайсыз ғой. Иә. Сол дыбыстарды анық ести аласыз. Сондай мүмкіндіктер жасалған. Аспаптар жаңа заманауи неше түрлі қазір аспаптар бар ғой. Бұрын енді үлкен барабандар тасып жүретін болса, бұл ансамбльдің өзінің ұрмалы аспаптарының өзі бөлек. Ұрмалы аспапта ойнайтын Руслан деген музыкантымыз бар. Оның ойнау ерекшелігі басқа. Ана жерде құлпыртып жібереді. Айналдырған 10 адам отса, 10 адам 3-4 аспаптан ойнайды. Бір ғана аспап емес, 3-4 аспапта ойнап отырады. Тамаша. Домбыраша ана жерде отырып, сасырмай деп ойнайды. Тағы басқа аспаптарды ойнай береді. Соның өлең айтады дейсіз. Арасында ән айтады. Арасында өлең оқиды, неше түрін жасайды. Енді ана жерде оны көргендер арманда, көрмегендер арманда дейді. Сондықтан мынау осы эфирді пайдаланып, мына жаңа өзендіктерге айтып қалып жатқан кештен қапы қалмаңыздар. Бұл ансамбль жай ансамбль емес. Кешегі концертте бізді жіберген жоқ халық. Тұрып соңғы көшпенділер рухы дейтін шығарманы Бауыржан қайтадан екінші рет ойнап бердік. Соның өзінде кетпей жарты сағат сол жерде әңгімемен тұрып тыңдады. Керемет. Бізге де енді ерекше не болды, әсер болды. Өзіміз қатты әсер алдық көрерменнің ықыласынан. Сондықтан жаңа өзендіктер кеш концерттен қалмаңыздар. Мынау дұрыс айтасыз. Енді құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Студиямыздың телефоны 8777-739-8918. Қоңырау шалыңыздар. Тақырып төңірегінде көкейлеріңізде жүрген айтар пікірлеріңіз болса, ортаға салыңыздар, немесе WhatsApp желісіне хат жолдасаңыздар болады. Бізге хат келген екен. Сіздермен амандасып жатыр екен. Сәлеметсіздер ме? Киелі қасиетті Маңғыстауға қош келдіңіздер. Қадамдарыңызға гүл бітсін. Света апайымызды көргенімізге біз өте қуаныштымыз. Рахмет. Дейді, Сармат тобына кеше концертке бара алмай қалдық әттең дейді. Жаңаөзен жақын деп айтып қойды. Жаңаөзенге барсаңыз болады бүгін. Егерде шын осы өнердің жанашыры болсаңыз. Тағы бір сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Сұрағым келетіні, репертуардағы әндерді қалай таңдайсыздар дейді. Енді бұл Сармат тобына қойылып тұрған сұрақ шығар. Қазір тағы бір көрермен хабарласып жатыр. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз қарап отырмын. Иә. Болатын концерт бағасы қанша тұрады? Билеттің құнын сұрап жатыр. Кешкі концерт 1500 теңге болу керек. Қателеспесе. 1500 теңге дейді. 1500 мықты. Жоқ, барма, алдыңғы орын, ортаңғы, артыңғы дегендер. Оны енді бұл кісілер білмейтін шығар, оны кассадан. Телефонда жауапты адамдардың телефондары болу керек афишада. Тикетон сайтынан алсаңыз болады, құрметті көрермен, билеттерді. Рахмет хабарласқаныңызға. Рахмет. Көрерменіміз мінекей, телеарнаның құдіреті осы ғой. Көріп, қызығып, билет бар ма деп сұрап жатыр сіздерде. Енді құрметті көрермендер, бұл кісілер кассаның қай жерінде, залдың қай жерінде, қандай орында екенін нақты біле алмайды. Бұл кісілер барып өнер көрсетушілер, сондықтан кассаға барып хабарласып алыңыздар, немесе Тикетон сайтынан қазірден алып, өзіңізге орынды белгілеп қойсаңыз болады. Кешкі сағат 19:00-де Мұнайшы мәдениет үйінде болатындығын естеріңізге сала кетейік. Тағы бір хат, сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Сіздерді көргенімізге өте қуаныштымыз. Рахмет. Өнерлеріңіз шыңдала берсін дейді. Енді жаңағы сұрақ. Репертуар. Репертуардағы әнді қалай таңдайсыздар? Ән емес, ол жерде сіздер тек қана ән айтпайсыздар, көбінесе композиция, шығарма орындайсыздар. Бәрі де бар, бәрі де бар. Әндерге қатысты бір-екі мен бастап берейін. Иә, себебі бұл Сарматпен бір арнайы өзіміздің жасаған
Az da bolsa kişkene repertuarımız bar. Sol әндерді таңдар кезде Бауыржан мен өте ұзақ ақылдасамыз. Барынша бұрын айтылмаған әндерді таңдауға тырыстық. Айтылса да бір басқаша өзгеше қырымен жасауға тырысамыз. Мысалға Ахмет Шпановтың Қарлығашын енді қазір біраз адам тыңдап өте жақсы бағаларын беріп жатыр. Оның аранжировкасы енді басқаша жасалған. Мен кейде өзім күліп айтам, жастардың бағыты да жаңағы көзқарасы да басқаша. Сондықтан мына Қарлығашында жасарып кетті-ау деп күлем. Шын мәнінде өте бір ерекше жасалған дүние болып тұр. Ол концерт, қай концертте де Қарлығаш әні Жұбановтың өзіндік орны бар. Сондай бір шығармаға айналды. Одан бөлек мысалы Ақтамақ, көбісі Ақтамақ деген әнді халық әні деп қабылдайды. Халық әні деп хабарлайды, тіпті кейбір телеарналар сондай бір үлкен қателіктерге де бой алдырып жатады. Ол халық әні емес, оның өзінің авторлары бар, Садық Кәрімбаев пен Қанабек Байсейітов. Әннің өзі бір өте ерекше, сол әнді таңдадық Бауыржан екеуміз. Қазір бір әдемі репертуарлық бір жақсы бір өзіндік бейнесі бар шығарма болып қалды. Әнді таңдағанда сол баса назарды бұрын орындалмаған ұмытылып бара жатқан әндер болады ғой. Бір алтын қорда ғана жазылып қалған қазіргі әншілердің репертуарында жоқ нәрселерді, ұмыт қалған нәрселерді таңдауға тырысамыз. Енді тағы да бір 2-3 ойымыз бар. Оны болашақта көре жатарсыздар. Шыққаннан кейін, иә, жарыққа шыққаннан кейін. Репертуар дегенді айтып кетейін, мен қосып, көп адамдар біле бермейді ғой. Бауыржан біздің Димаштың конкурсында ғой, Сингерден. Сингер байқауында Қытайдағы. Иә. Сонда Шоу Москвадан басталды ғой. Төрт жасаған Бауыржан сонда. Ол жерде мынадай нәрселерді айтып қойыпсыздар, оны көп адам біле бермейді. Бұл енді бір ауылдың балаларының бір сондай жүректері кең басқаша болады ғой біздің жақтың. Әлде әр ұлттың баласы өзіне солай көріне ма білмеймін. Димаш Қытайда өтіп жатқан Сингер байқауына жолдама алып кетті. Содан кейін барғаннан кейін сол елдегі арнайы музыканттармен жұмыс жасап бастады. Бірақ байқауға қатысып жатқан үміткерлер өте көп. Ал оркестрге түсіретін, оны семей жасайтын музыканттарға аранжировка жазып беретін адамдар енді жұмыстың тығыздығынан кей жағдайда қолдары тимей, дайындық жасауға үлгертпей сөйтіп жататын болды. Содан кейін Димаш Қытайдан хабарласып, аранжировканы біздің өзіміздің елдегі музыканттар жасаса, соны Қытайдың оркестрі ойнаса қалай болады екен деген ой айтты. Сосын біз кәдімгі оркестрге түсіретін аранжировщиктерге бірнешеуіне хабарластық. Кейбіреулерімен кішкене жаңағы ұнамады, көзқарас келіспеді деген сияқты. Сөйтіп жүргенде Бауыржанмен таныстық. Бауыржан сөзге келмеді, Димашқа арнап кәдімгі өзінің соңғы бір 3-4 турдың дүниелерін нотаға түсіріп бастады. Мына жақтан Құдайдың өзі сізге қарасып жіберген ғой. Енді қараңыз, иә. Баланы, иә. Ана бала Қытайда, мына бала Атырауда. Иә. Екі ортада Астанада отырған Ерлан Бекчурин бар. Үшеуі әлемнің үш түпкірінен отырып бірлесіп жұмыс жасады. Соның нәтижесінде Димашқа дайындық жасауға да мүмкіндік болды көбірек. Бауыржан ауылда отырған кәдімгі біздің Бауыржанымыздың түсірген инструментовкасын, аранжировкасын ана жақтағы мен деген Қытайдың мықты музыканттары ойнады. Қытайдың оркестрі осы баланың жасаған дүниелерін ойнап Димашқа сүйемел жасады. Сонда жаңағы Бауыржанға айтам ғой, кейде қол тимей жатады, сонда да кейде бір қыдырып кетіп жатады. Сонда хабарласқан кезде барлық жұмысын ысырып тастап, жүгіріп аспапқа отырып, сол жерде жаңағы нотаға түсіріп, ана Қытайға электронный вариантын жіберіп жатады. Сосын кейін айтам, Бауыржан, саған енді сонша еңбектеніп жатырсың, ең болмаса ақшаңды айтшы деймін ғой. Сөйтсем айтқаны, жоқ апа, ондай әңгіме айтып ренжітпеңіз. Бір Димаш бүкіл қазақтың намысын қорғап жатқанда біздің мына жақтан оған қолдау көрсете алмасақ,
еңбегіміз сатып отырсақ не болады деп. Сон әркім сыйлағанның құлы, сол бір ауыз сөз үшін біз бауыржанды өте жақсы көріп кеттік. Қазір енді өзіміздің туған бауырымыз сияқты. Нағыз мәрттік. Сол қазақтың балаларының қай жерде жүрсе де таланты жарып шығатынына тағы бір дәлел болды. Керемет. Аранжировка жасау деген өте қиын дүние ғой. Өте қиын дүние. Ойнау жақсы музыкант өзің нотаңды мысалы қай аспап болса ойнап шығуда ол оқыған тоқыған адамға қиындық туғызбайды, бірақ ананың әрбір инструментке, әрбір инструментке мынаны ойлап жазу деген ол саусақпен санарлық қана адамдардың қолынан келеді. Қазақстандағы саусақпен санайтын адам болса соның бірде бірегей осы Бауыржан Ақтаев. Керемет. Әрлеуге едім бірақ бір код дейтін нәрсе болады. Мысалға сіз әр адамға сөйлеген кезде бәріне бірдей обращение жасамайсыз ғой. Мына кісіге жұмсақтау сөйлейсіз, мына кісіге тіліңізді батырып сөйлейсіз немесе дегендей мәселе. Сол сияқты әрбір әннің өзінің коды болады, ашылатын. Ол код қайдан алынады? Ол код аспаннан салбырап түспейді. Ол сол әннің тарихына жібересіз. Сол үшін бізге тарихты білу міндетті. Дұрыс айтасыз. Тарихты білмей алға жүру мүмкін емес. Алға жүреріміз, бірақ дүбәрі оқып қолымыз ғажап емес. Енді қараңыз, мынаға Ахмет атамыздың Қарлығаш деген әні, ол ән емес негізі. Ол сол кісінің бір тағдыры негізі. Ол кезде енді ашық айтылған жоқ қой нәрселер. Иә. Әнмен жеткізді, біреулер күймен жеткізді, бір астарлап жеткізді деген сияқты ғой бір. Сол сияқты сол әнді қарап отырып, мен мына әннің желісіне қарап отырып, мынау құржай ән емес деген деп, сол үш куплетін үш түрлі қылып жазып, арасында бір отклонение дейді ғой, ауытқулар жасап деген сияқты. Кейінгі мынау, бұны әңгіме не үшін айтып отырмын, кейінгі мынау жастар көп қазір аранжировка жасайтын. Иә, көп әнді бүлдіріп жібереді. Ән бүлдірген өз алдына бәрі бір ана неден бір штамптан шыққан сияқты. Бәрі бір ананыңды несі аранжировкасы бір мынанікі де бір, ананікі де бір, мынанікі де бір мысалға деген сияқты ғой. Ол ән емес, ол аманат. Келген сіздің дәстүр. Қиянат жасалмау керек. Қазіргі современный әндер айтпай ақ қояйыншы, жақсы, оның авторы тірі жүр ғой, өзі біледі. Бірақ енді тонау жақтан келе жатқан ол құндылық деген нәрсе, оған сіз бейжай қарауға хақыңыз жоқ сіздің. Дұрыс айтасыз. Ол сіздің жеке дүниеңіз емес. Ол кісінің де жеке дүниесі емес. Ол қазақ қоғамының қалыптасу үшін бізге материалдар бар. Сондықтан осы нәрселерге кішкене бейжай қарамау керек. Тарихқа үңілу керек қой бірінші. Содан кейін қандай құрамға жазып жатсыз? Ансамбльге ме, әлде оркестрге ме? Оның ол жердегі ол ансамбльдің коллективтің ерекшелігі қандай? Ол аранжировкамен сен не айтайын деп тұрсың, ойың қандай деген нәрсе. Осындай бір факторларға тоқталған кезде әннің өзінің коды ашылады өзі. Содан кейін өміршең болады. Түсіндіңіз ба? Иә. Осы нәрселерге мән берсе екен деймін мына кейінгі достарымыз. Бізде де телевизиялық жобаларда әртүрлі бағытта нелер болып отыр ғой. Иә. Батыстық үлгідегі өнерді қолдау енді мына Бауыржан айтқандай 24 сағат бойы жүріп жатыр. Мысалы басқасын айтпай өзіміздің қазақтың әндерін насихаттауда күні кешегі мысалы кавер шоу болып жатыр да, оның өзінде де мына дүние бар біздерде. Мысалы әншінің атағы шығады, әнші шығады. Бірақ әншінің артындағы бүкіл еңбек қылған адамдардың бірде бірі айтылмайды. Даже әннің сөзі мен музыкасын жазғаннан авторын жазбайтын болып кеттік осы күні. Кеше хабар агенттігінен де нелер жүріп жатыр. Мен де өзім автормын. Азғантай бір жазған әніміз бар. Сонда әнші шығады, осындай ән дейді. Автор қайда? Сөзін жазған адам қайда, ән жазған адам қайда? Неге сол айтылмайды ең болмаса? Оларға ешкім ештеңе төлеп жарытып жатқан да жоқ. Біздің авторлық қоғамдардан да қатты ондай пайда түсіп жатқан жоқ. Сондықтан осы мәселені де біз қолға алуымыз керек. Бұл кәдімгі бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Әрине. Мысалы кавер шоуда жақсы әндер жақсы болып та шығып жатыр. Кейбір дүниелер теріс пайдасын тигізіп қала ма деп қорқамын кейде. Басқа арнаға жарнама жасамаймыз, аға бағдарламаларына десек те енді айтып жатыр екенсіз, атын көп айтпай ақ қойыңыз. Иә, жақсы. Сондықтан сондай бағыттағы дүниелерден біз кішкене аулақ болуымыз керек шығар деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Ол енді жалпы айтып отырған бүлдіріп жіберіп жатыр. Дұрыс айтасыз. Әндердің бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы да дәстүрлі ән, ұлт болмысы деп отырмыз. Иә, ұлттың болмысын оның қазақ екенін қалыптастыруда мынау үйдегі тек әке мен ананың берген тәрбиесінен бөлек сол мәдениет, спорт, өнер, иә, соның ішінде сол мемлекеттің ішінде өмір сүріп жүрген қазақ болғаннан кейін ол болмысты қалыптастыруда жаңа Бауыржан айтып отырғандай біз тарихына үңілу керекпіз. Қалай болса солай. Әрине. Ол өнерге қарамау керекпіз. Ол аманатқа қиянат жасама деп қазақ айтқан ғой. Сондықтан қиянат қылмайық деп отырсыздар. Өте жақсы
biraz nersen айтып отырсыздар. Енді осы жерде мынау бұрынғы сарын, бұрынғы үні қазақтың домбыраның дыбысы, қобыздың өзінің дыбысы, та қандай мысалы аспаптар бар? Адырна деп отырсыз, жетіген деп отырсыз. Сол үнді бұрмалауға бейім тұрады музыканттар. Тіптен кәсіби музыканттардың өзі бұрмалап жеткізіп жатады. Ол құлаққа жеткеннен кейін оны естіген жас балалар солай қабылдайды да, ол қазақтың бұрынғы үнін естігенде бір баяғы тас қасырындағы нәрсе сияқты көреді. Содан кейін оның бойында қазақи рух қайдан пайда болады, қазақи болмыс қайдан пайда болады. Сондықтан жақсы ақпаратты айтып отырсыз. Мысалы, Бауыржаннан осы жерде тағы да сұрағым келеді. Мынау жетіген жаңағы афишаларыңызда тұрған Адырна дейміз, о жерде тағы қандай аспаптар бар? Соның барлығы оларды табу оңай емес, оны жасату да оңай емес. Оны қай жаққа жасатасыз, шеберлерді қайдан тауып жатсыз? Ойнайтын адамдар жетіспейді қазір. Ойнайтынның өзі жетіспейді. Оның барлығын және сол адамдарға үйреткенде Бауыржанның өзі сол ойнап отқан адамдарға. Мынандай мәселе ғой, біз енді алдымыздағы буынды даттаудан аулақпыз. Даттауға болмайды. Дей тұрғанмен, өзінің бір ішкі жан дүниеңді жеткізу үшін бір мүдделес, бір замандас адам болғанда бір жаңа жақсы мәдеп ойлаймын. Себебі кейде кейбір тұстарда қаттырақ басып жіберетін кездер болады мысалға. Сол кезде өзінің бірнеше жас үлкен адамға бірақ кішкене тілін тиіп кетіп жатса, оған ауыр тиеді ғой. Әрине. Боғыңмен жас адамнан сөз естігені кімге жақсы? Сол үшін мен барынша Атырауға келген кезде бір жағынан педагог болдым, бір жағынан сабақ бердім өзім оқыған колледжде. Сол кезде қарап жүрмей жақсы талантты балаларды жайлап өзім қасыма тартып жинап жүріп үйреттім. Қазір бір студентім кәсіби композитор, қазір Шабытта екінші курс бітірді, биыл кәдімгі кәсіби композитор оқып жатыр. Сол кезінде домбыра шығардым ғой. Сол аспаптарды ойнайтын адамдар сол жерден дайындадым. Мысалы бірінші курстан бастап бүйтіп Сарматтың несі 4 жыл дайын ауысатын болды состав. Себебі ана бітіріп баратады, сол кезде ана 4-ші курсқа келген кезде 1-ші курстан қайтадан дайындайсың. Иә. Сосын олар бітіріп баратқан кезде 4-ші курстан 1-ші курсқа қайтып дайындайсың, бүйте отырасың. Содан кейін қазіргі мен құрамым сол кездегі 1-ші составым қайтып келді. Консерваторияны бітіріп бәрі бірге бар, бірге келді. Енді қалғандар тілеп ұшты дегендей ғой. Жоқ, жауап болған жоқ. Нағыз іріктелгендер қалған екен. Легионерлер ғой былай айтқанда. Қаймақтары қалған екен. Біз ойлаймыз ғой, маман жоқ, маман жоқ деп жүре береміз. Жетіген ойнамыз келеді, маман жоқ, маман жоқ, маман жоқ деп. Қазақ айтады, аспандағы Құраннан қолымдан торғай артық дейді ғой. Мына айналаңда бар адамдарға қолымнан келген нәрсені жаса, қолымнан келген нәрсені жаса. Жоқтан бар нәрсе жасауға болады, иә? Бағытын беріп жібер. Ол адам егер ішінде оты болса, ол сен бере алмаған нәрсені басқа жақтан алып келеді ол. Бәрібір алып шығады. Солай ғой. Иә, дұрыс айтасың. Қасында жүріп, желкелеп жүріп, міне деп оны ұстату шарт емес қой. Оған тек бағыт беріңіз, ішінде оның оты болса, өзі алып шығады, ол жарып шығады бір жерден. Аспаптарды қайда жасатасыз? Жан жақтан, Алматыдан жасатамыз, Астанадан да кейбір. Қай жерде не бар соны? Осы елімізде, иә? Иә, елде, ол бәрі отандық өнім ғой. Көбісі мысалы Монғолияда жасатады екен. Бар, ол жақтағы Монғолиядағы не ғой? Чатаган дейді немесе тағы не? Нақты нелер бюджет дейді, сондай аспаптар ғой. Көп жасатады екен. Енді біз жасатпаймыз. Өзі бізді қалыптасқан, Аллаға шүкір, бәрі домбырада жасайды, қыл қорымыз бәрі қалыптасқан. Ол жағынан қиыншылық жоқ, қиын. Бір енді электронный мысалы аппараттар бар, соны енді Еуропадан алдырасың ғой, амал жоқ. Біздің ансамбльде қазір ескі аспаптардан бөлек бас гитара бар. Бас гитара біздің ансамбльде ойнайды. Енді жағымды үн беру үшін бір жағынан мына жастарға да ол ерекше әсер береді. Ана ішінде басқа да қазіргі заманауи аспаптар болғанда. Сол үшін қосып қойдыңыз. Енді мана Бауыржанның мақсаты ғой айтып отқан. Бұрынғы мен қазіргіні біріктіріп жастарды тарту, бейімдеу, насихаттау. Ол жердегі не ғой, мына айтып кететін дүние, мысалға біз ағылшын тілін үйренген кезде ағылшын болу үшін үйренбейміз ғой. Ағылшын тіліндегі ғылымды еге алып келу үшін үйренеміз, солай емес пе? Тура сол сияқты, мысалы бас гитараны пайдаланған кезде біз оны батыстың несіне айналдырып, музыкасына айналдыру мақсатында емес, соның мүмкіншілігін пайдаланып, оны біздің ұлтқа қызмет қылғызамыз. Әуенімізді одан әрмен қарай әрлей түсу. Енді жеткізудің құралы ғой, ол бастан аяқ ол домбыраның өзімен отыра береді. Енді бізге тағы бір хат келген екен. Сәлеметсіздер ме, өте қуаныштымын. Димаштай баламыздың анасы Светлана ханымды көргенімізге қуаныштымын. Рахмет. Сармат тобын құрған Бауыржандай бала болса, қазақ елі
әлі де көкке самғайды ғой. Әлмей. Рахмет сіздерге. Өнерді бағалап жүргендеріңіз үшін деп өзінің жылы лебізін білдіріп жатыр. Және тағы бір хатта қонақ кәде сұраған екен. Светлана апамыз Маңғыстауға келіп, Төлернада отыр екен. Бізге бір ән шырқап берсе деген өтінішіміз бар. Сұрап көріңізші өтініш дейді. Енді көрерменнің жазған жеткізіп жатырмын. Мүмкіндігіне қарай дейсіз ғой. Мүмкіндігіне. Жақсы енді. Қазір ешқандай аспап ештеңе әкелмеген екенбіз, соған өзімізде бір куплет, бір қайырма менен орындап берсеңіз де болады. Қазақтың қалған дерінен артық еш нәрсе жоқ деп ойлаймын өзім. Қай жерде жүрсеміз де, бір аузымнан тастамай айтатын әндерімнің бірі Алқоңырдан бір шумағын орындап берейін. Керемет. Ал тыңдайын. Кешкі концертке дайындық деп қояйын. Иә. Ерке майдан екерсің айнадағы шашақсың жалаулатқан найзадағы жаратқан бұл жорға таяу сылаңқа би уақыт сейілге шық жайына дағы ахау Алқоңырдай ән салсаң е рахмет. Мынау сөз бар ғой. Көмейіне бұлбұл ұя салған әнші деп деген теңеуді кез келген әншіге айта бермейді, иә. Өнерде жүрген жандар ретінде білесіздер. Свет апамызға енді ол бағасын беріп қойған ғой. Десек те, мінекей жанды дауыста қасымызда отырып айтып беріп отыр. Расында да көмейіне бұлбұл ұя салған әнші. Бұл деген менің орындауым енді жаңағы көбіне әжемнің ән айтқанын естіп өстім. Айтпақшы, бауыржан бір үлкен жобаны қолға аласың ғой, ертең бұйырса, Қыз Жібек. Сол әжемнен Қыз Жібектің бір ескі вариантын жаттап өскемін кішкентай кезімде. Кейін соны басқа Қыз Жібектің бірнеше Гаккудың. Аузым қателесіп отыр. Гаккудың ескі вариантын кейін іздедім. Кездестіре алмадым. Соны есіме түсе, оны да бір қадеме жаратарсың. Сондықтан біздің аналарымыз мына Еуропадағыдай жаңағы музицирование дейді ғой, кешкісін шайын ішіп отырып, арнайы рояльдің қасына барып, жаңағы аспаптың қасына барып, бәрін жинап, былай сахнада тұрып ән айтпаған ғой. Біздің апаларымыз, әжелеріміз кәдімгі күнделікті тұрмыс тіршіліктен қол үзбей жүріп, жүнін түтіп отырып, ұршығын иіріп отырып, жаңағы кілемін басып отырып, әндетіп, сол арқылы бізге біраз ұлттық кәдімгі әдемі тұрмыс салт жырларын алып келген екен. Қазір өкінішке орай сол нәрседен біз аулақтау кетіп бара жатырмыз. Концерт болса, тек концертке шығып, сахнада тікемізден тік тұрып ән айтамыз. Көп жағдайда дастарханның басында айтамыз мысалы. Бірақ осы мәселені қол өнермен байланыстырып отырып, бір тіпті әлдейдің өзі де қандай беске салып отырып әлдей айтудың өзі осы бір қазақы ұлттық болмысымыздан ажырамай орындау керек деп айтқым келеді. Әндерді. Иә, өте жақсы ақпар айтып отырсыз. Енді мынау бөлінгендік емес, мақтанғандық емес десек те оны мойындайтын шығарсыздар. Жалпы Қазақстан Республикасы деп алып аймаққа бөлетін болса, осы Шымкентте айтып жатады, осы Маңғыстау жерін дәстүрді
сақтаған, қаймағын бұзбай келе жатырған жер Маңғыстау деп айтады. Келісеміз. Бізде енді әлі де ол жағынан дәстүрлі өнерді насихаттауда осы жа Светлана апамыз айтып отырғандай, мынау жүнін түтіп отырып, ұршығын үйіріп отырып айтатын әжелеріміз де бар. Көп болмаса да санаулы. Соларды үлгі насихат ретінде көрсетсе, ол расында да қандай тәрбие, үлгі насихат, үлгі болар еді кейінгі ұрпаққа. Бізге мынау мысалы телеарнаға осы хабарға көбінесе тікелей эфир барысында Қазақстанның түкпір-түкпірінен хабарласып жатады. Солтүстік Қазақстаннан хабарласып жатады. Павлодар, Петропавлдан, олар сол дәстүрлі өнерге қызығады. Сол кісілерге көбірек насихаттаса, расында да нұр үстіне нұр болады. Ұлттық болмыстың қалыптасуы деген осы ғой шіркін. Енді Светлана ханым, сізден сұрағым келеді. Жаңа біздің аналарымыз солай ән айтқан деп айтып қалдыңыз. Сіздің жалпы өзіңіздің ата-анаңыз өнерден кенде емес болғандығын біліп отырмыз. Өйткені қаныңызда тұр сол өнер. Қайсысы жалпы әнші болды негізі? Мен негізі мына қазақы дәстүрді, салтты өте жақсы ұстаған отбасында дүниеге келдім ғой. Тұңғыш немеремін, тұңғыш немересін ата енесіне беріп, сол ата әженің ортасында өсіп. Қалай еркелетіп өсіреді қазақ. Иә, сондай жанмын. Атам мен ұйықтайтын кезде міндетті түрде аңыз әңгімелер, ертегілер айтып, әжем отырған жерде ән айтып, соның барлығы бойыма, құлағыма жатталып қалған. Ал өзімнің атана мені қызмет бабымен ол кісілер басқаша жұмыстар жасады. Бірақ негізі әкем Қазақ педагогика институтының көркем сурет факультетін бітірген суретші. Бірақ сол кезде біз кеңестік кезең ғой. Дипломын алып, ауылға жұмыс жасаймын деп келген кезде партия құрамына өткізіп, коммунистік партияның сапына сол партияның тапсырмасымен ол ішкі істер саласына кеткен екен. Содан суретшілік өнері тек қана ішкі істер саласындағы өзінің жаңағы хобби ретінде ғана қалды. Әскери қызметкер болып кетті. Иә, әскери қызметкер, бірақ дегенмен бірнеше аспапта ойнайтын, баянда өте шебер ойнайтын, домбыра, гитара, кәдімгі жетшекті гитараны өте бір әдемі профессионалды түрде тартатын, шертетін. Сондай өте өнерге жақын жан болды. Оның кумирі Владимир Высоцкий болды. Высоцкийдің үлкен-үлкен жаңағы әндерін қолмен жазып, кәдімгі жинақтайтын. Керемет. Иә, ана менде ауыл шаруашылығы саласында қызмет жасады. Бірақ екеуі қосылған кезде керемет ансамбльмен дуэт жасап, ән айтып, әкем оны сүйемелдеп сондай болады. Димаштың әншілік өнері қайдан келіп тұр? Қазақта жігіттің жақсысы нағашыдан деген сөз бар, иә? Мынау ер баланың анаға жақын болуы да тектен тек емес екен. Мынау ДНК мен зерттегенде ер баланың ДНК-сының мынау 80% анадан келеді екен. Сол қазақтың даналығы осы жерде жігіттің жақсысы нағашыдан деген бір сөзбен айта салған. Сонда Димаштың өлеңінде өзінің ата-әжесінен де мынау әкесі Қанат ағамыздың өзі де әнші екенін білеміз, мысалы ол жақтан да келіп тұр. Димаштың нағашыдан келіп тұр. Иә, әрине, нағаш жағынан кәсіби музыкант болуының өзі мықтылығы. Иә, атасы бірақ студенттік оркестрде ойнаған домбырашы Димаштың өзінің атасы. Мамандықтар басқа болғанмен, бірақ бұл кісілердің барлығы домбыраға, әнге, күйге өте әуес болды. Мысалы бізде кешкісін бала кезімен көз алдында қалған нәрсе, кешкісін далаға сәкіге шай жасап, сол жерде ата-анамыз жұмыстан келгеннен кейін міндетті түрде домбыра шертілетін. Небір күйлерді, жырларды тыңдап сөйтіп өстік. Керемет. Сондықтан бұдан шығатын қорытынды, әрбір үйде домбыра тартылып тұруы керек. Дұрыс айтасыз. Иә. Басқа 10 жерден басқа мамандық таңдаса да, қазақтың баласы қазақтың домбырасын шерте алатындай болады. Қадыр Мырзалиев атамыз айтқан, нағыз қазақ қазағымыз, нағыз қазақ домбыра деген сөз, тек ол кісінің айтқан сөзі емес, қазір бүкіл қазақтың афоризміне айналып кеткен сөз болды. Қалай дәл айтқан, иә? Соның дәлелін Светлана апамыз айтып отыр. Енді бізге берілген уақытта өз мәресіне таяп қалыпты. Сіздерге рахметімізді айтамыз. Өнерлеріңіз өрге жүзе берсін, шабыттарыңыз
сарқылмасын. Осы қазақтың өнері деп, қазақтың дәстүрлі өнері сол аманатты біз қалай дұрыс жолмен кейінгі ұрпаққа жеткізе аламыз деп шырылдап жүрген жүректерімізден айналдық. Тек өсе беріңіздер, өне беріңіздер, көрермендеріңіз көп болсын. Сіздердің өнерлеріңізді биіктен бағалайтын көрермен көп болсын. Рахмет. Өнерде сахнада жүрген жан үшін бұл ең бір басты нәрсе емес пе? Рахмет айтамыз, кешкі концерттеріңізге сәттілік тілейміз. Көрермен ықыласына бөлене беріңіздер. Сіздерге де үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз тәмам. Ұлттық өнерді әрдайым ұлықтап жүрейік. Келесі эфирде көріскенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Thank you.